Ауғанстанда жарияланған коменданттық сағат талибан күштерінің қозғалысын шектеді. Елдегі 33 провинцияның 31-де күшінген жаңа режимге сай тұрғындарға кешкі сағат 10-нан таңғы 4-ке дейін көшуге шығуға тыйым салынған. Ауған үкіметі өз бақылауындағы аудандарға коменданттық сағатты тәліптердің зорлық-зомбылығын тоқтату үшін енгізіп отыр. Ақша әскері елден кете бастағалы радикалды қозғалыс шабуылдарды үдете түскен. Тәліптер ауған жерінің 90% өз қарамағына алған мәлімдеді. Бірақ мұны ел үкіметі растамады. Ал тәуелсіз сарапшылардың пікіріне сүйенсек, тәліптер мемлекет аумағының 50%-мен бірге Иранмен, Пәкістанмен, Түркменстанмен, Тәжікстанмен арадағы шекарада бірқатар маңызды пункттерді басып алған. Дегенмен Ауғанстандағы бірде-бір ірі қала олардың қолына өтпей, үкіметтің бақылауына қалып отыр.